YouGov порталына кіреміз, кіру батырмасына басамыз. Электрондық цифрлық қолтанба немесе бір жолғы жасырын сөз арқылы кіреміз. Біздің жағдайда бір жолғы жасырын сөз арқылы. IN, яғни жасырын енгіземіз және телефон нөмірін тереміз. Сосын жүйеге кіру батырмасын басамыз. Ұялы телефонға SMS код келеді. Сол кодты теріп жүйеге кіреміз. Порталға кіргеннен кейін білім бөлімін таңдаймыз. Сол жақтан жоғарғы білім бөліміне кіреміз. Шыққан қызметтер арасында жоғарғы білім беру бағдарламалары бойынша оқыту үшін жоғарғы оқу орындарына құжаттар қабылдау және оқуға қабылдауды таңдаймыз. Ашылған нұсқаулықты оқып, онлайн сұрау батырмасын басамыз. Бірінші қадамда жоғарғы оқу орнына қабылдау үшін құжаттарды қабылдауды таңдаймыз. Өтініш берушінің санатында ата-анасы немесе оқушыны таңдаймыз. Ата-анасын таңдаған кезде балаларыңыздың тізімі шығады. Керек баланы таңдап, ары қарай өтеміз. Біздің жағдайда оқушыны белгілейміз. Әрі қарай өтіп, екінші қадамға түсеміз. Екінші қадамда мектеп немесе колледж түлегі туралы ақпаратты таңдау керек. Шетелдегі оқу орнының түлегінде «я» немесе «жоқ» деп белгілейміз. Келесі қадамда аттестат жайлы ақпаратты тексереміз. Дұрыс болса, әрі қарай өту қажет. Үшінші қадамда төлем түрі бөлімінде республикалық бюджет қаражаты есебінен білім беру грантын таңдау қажет. Ашылған бетте грант туралы мәліметтерді бір тексеріп алу керек. Оқыту тілі бөлімінде қай тілде оқитыныңызды таңдайсыз, мысалы қазақ немесе орыс тілінде. Келесі бөлімде нөмір 075-ші медициналық анықтаманың электрондық көшірмесін жүктеу қажет. Бұл бөлімнен кейін оқушының 3-4 суретін жүктеу қажет. Келесі бөлімдердегі құжаттарыңыз бар болса, оларды да жүктеуге мүмкіншілік бар. Қадамның соңында сізбен ұсынылған деректердің дұрыстығы үшін және оларды пайдалануға рұқсат беруге құз белгілерді қойыңыз. Әрі қарай басамыз. Төртінші қадамда сіз электрондық цифрлық қолтанба немесе SMS құпия сөзін қолданып қол қою қажет. SMS құпия сөзін таңдасақ, басында кірген телефон нөміріне SMS келеді. Бесінші қадамда біз берген сұраныстың мәртебесі шығады. Осымен болды.